Қытайда өткен жылы 5G жүйесіне қосылған 163 миллион ұялы телефон сатылыпты. Мұндай мәліметті осы елдің өнеркәсіп және ақпараттандыру министрлігі жариялады. Мамандар биыл жаңа буын ұялы телефондарына сұраныс артады деп отыр. Қазір оларды пайдаланушылардың арасы 200 миллионға жеткен екен, ал байланыс түрінің құны төмендеуде. Елдің ірі қалаларында 5G-дің базалық станциялары салынған. Келешекте мұндай станцияларды ауылды жерлерде де салу жоспарда бар. Қазір елде 5G ұялы телефондарын пайдаланушылар 4G-ді қолданушылардан 1,5 есе артық. Ал соңғы 2 жылда бұл байланыс түрінің құны 46%-ке төмендеді. Былтыр нарықта 5G-ді ұстайтын ұялы телефонның 218 түрі пайда болды.